Қазақстанның барлық қалаларында құқық қорғау жүйесі цифрландырылып жатыр. Еліміздің бас прокуратурасының құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитеті пилоттық режимде электрондық өтініштер жобасын қолға алды. Бастама электрондық үкімет веб-порталының негізінде іске асырылды. Бұдан былай мұрағат анықтамасын бұрынғыдай 47 күн күтпей, 10-ақ күнде аласыз. Электрондық түрде өтініш беріп, қызмет көрсетушінің кеңсесіне бармай-ақ, азаматтарға арналған үкімет корпорациясы арқылы жауабын алуға болады. Бұл үшін жеке сәйкестендіру нөмірінің көмегімен порталға тіркеліп, онлайн қызметке тапсырыс беру функциясын басу қажет. Қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуде цифрлық технологиялардың маңызы зор. Бүгінде қадағалаушы орган цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында 5 жобаны жүзеге асырады. Бұл жобалар электрондық қылмыстық іс пен әкімшілік іс, тексеру субъектілері мен объектілерінің бірыңғай тізілімі, электрондық өтінім беру және талдау орталығы, қылмыстық іс жобасы бойынша полиция саласы материалдық, техникалық тұрғыдан қамтамасыз етіліп жатыр. Бүгінгі күнге дейін 10 мыңнан астам электрондық қылмыстық іс қаралып, бұлардың 4 мыңы сотқа жіберілді. Негізінен кішігірім ауырлықтағы қылмыстық істер қаралады. Аталмыш жобаға еліміздің барлық өңірінің тәртіп сақшылары қатысып отыр. Электрондық қылмыстық іс бірінші кезекте істі қараушы органдар мен процесс қатысушысы арасындағы өзара қарым-қатынастың ашықтығын қамтамасыз етеді. Жедел хабарлама беру, іс бойынша материалдар дайындау машақатынан құтқарады. Сонымен қатар процесс қатысушысы мен тергеушінің уақытын үнемдеуге септігін тигізеді. Қылмыстық іс жобасын жүзеге асыру сыбайлас жемқорлықты азайтуға бағытталған. Келесі жылдан бастап орташа ауырлықтағы қылмыстық істер де электрондық нұсқаға ауыстырылады. Біз осындай қадамға барған алдыңғы қатарлы елдердің тәжірибесін зерттедік. Байқағанымыз, электрондық қылмыстық іс жүргізу процесс қатысушылардың процессуалдық уақытын 50%-ке дейін үнемдейді. Бір жарым мыңнан астам полиция қызметкері планшетпен және принтермен қамтамасыз етілді. 100 000 электрондық хаттама толтырылды. Единый реестр административного производства – это проект, который проводит порядок в рамках оформления штрафов. Әкімшілік өндірістің бірыңғай тізілімі айыппұл толтыруды бір ретке келтірген жоба екенін айта кету керек. Жол жүру ережесін бұзудан бастап, қомақты айыппұлдарға дейін тіркеледі. Бұл орайда азаматтар айыппұлды толтырумен қоса, оны төлеуге дейінгі аралықта көптеген қиындықтарға тап болып жатады. Бұған уақыт кетеді. Одан бөлек, материалдардың жоғалған кездері де болды. Сонымен қатар, айыппұлды төлеу кезінде көптеген қолайсыздық туындайды. Азаматтар банкке барып, айыппұл төлеп, түбіртегін алып, мемлекеттік органға баруы тиіс. Оларға айыппұлдың төленгенін хабарлауы керек, ал мемлекеттік орган хаттаманы тіркеуі қажет. Бұл сәтті өтпеуі де мүмкін. Самого протокола государственный орган обязан проводить регистрацию этого протокола. А регистрация может пройти успешно, может не пройти успешно. Қазір полиция қызметі цифрлық жүйеде жұмыс істейді. Мысалы, Елордадағы көші-қон қызметі орталығында шетел азаматтары мемлекеттік қызмет түрлерін электронды түрде ала алады. Азаматтарға арналған үкімет көші-қон полициясымен бірлесе отырып, халыққа қызмет көрсету орталықтарының стандарттарын қолданады. Электрондық кезек, өтініш қабылдайтын мамандар, жұмыс орнының көбеюі және ыңғайлы жұмыс кестесі. Астана қаласында жыл басынан бері көші-қон орталығы пилоттық жобаны қолға алды. Мақсат – мемлекеттік қызметтің 10 шақты түрін көрсету. Бұлардың бірі – азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы арқылы жүзеге асырылатын елімізге келген еңбек мигранттарына берілетін рұқсатты рәсімдеу немесе ұзарту. Жыл басынан бері Елорданың көші-қон қызметі органдары 1 миллионнан астам мемлекеттік қызмет ұсынған. Бұл көрсеткіштерге Қазақстан азаматтарын ЕГОВ порталы арқылы онлайн режимде уақытша тіркеу қызметі де кіреді. Яғни интернет болса, үйден шықпай-ақ, электрондық цифрлық қолтаңба арқылы кедергісіз тіркелуге болады. Өткен жылдың соңынан бері Астана қаласында цифрлық халыққа қызмет көрсету орталығы жұмыс істеп тұр. Digital орталық толығымен автоматтандырылған. Азаматтар мемлекеттік қызметтерді өз бетімен алған кезде, әр компьютерге орнатылған интеллектуалды көмекші жәрдемдеседі. Ол IT кеңесші рөлін атқарады. Бұл
қызмет көрсетудің жаңа түрі. На сегодняшний момент Министерством внутренних дел оказывается 40 государственных услуг. Қазіргі кезде ішкі істер департаменті 40 мемлекеттік қызмет түрін көрсетеді. Олардың 22-сі автоматтандырылған. Ал 17-сі халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы жүзеге асырылады. Өздеріңіз білетіндей, азаматтар арасында мекенжай бойынша электрондық тіркелу, автокөлікті тіркеу және жүргізуші куәлігін алу анағұрлым сұранысқа ие. Елімізге келетін шетел азаматтарда электрондық үкімет арқылы уақытша тіркеуге тұра алады. Сондай-ақ, басқа да түрлі мемлекеттік қызметтер электрондық түрде жүзеге асырылады. Көрсетілетін қызмет түрлердің қай-қайсысы болсын, өте ыңғайлы. Өйткені тұрғындар ешқайда барып сабылмай-ақ, үйінде не жұмысында отырып компьютер арқылы электрондық порталға кіріп, жеке кабинетінен қажет қызметті ала алады. Жалпы алғанда халыққа 15 миллион мемлекеттік қызмет көрсетіліпті. Оның 12 миллионы көші-қон қызметіне тиесілі. Тұрғындарға ыңғайлы қызмет түрлерінің бірі мекенжай анықтамасын алу. Бұл барлық көрсетілетін қызметтердің жартысына теңдесек артық айтпаған болармыз. Анықтаманы орталыққа барып, немесе электрондық үкімет порталы арқылы электрондық нұсқада ала алады. Бұлар барша ел аумағы бойынша қолжетімді. Интернетіңіз болса, электрондық үкімет порталына тіркеліп, кез келген жерде өзіңізге қажетті қызмет түрлерін алуыңызға болады. Услуга получается именно в электронном виде. Цифрлы халыққа қызмет көрсету орталығында азаматтар бірнеше минут ішінде электрондық өтініш беріп анықтама ала алады. Сейчас прорабатывается ряд проектов, прежде всего, наверное, вы знаете уже. Қазір бірқатар жобалар жүзеге асырылып жатыр. Солардың бірі баланы дүниеге әкелген кезде автоматты түрде тіркеп, туу туралы куәлік беру. Сонымен қатар бір мезетте оны мекенжай бойынша тіркеу қызметі де қоса атқарылады. Яғни бала өмірге келген кезде телефон нөміріне автоматты түрде ата-анасының мекенжайы бойынша тіркеуге қарсы емессіз бе деген өтініш келіп түседі. Егер олар келіссе, сол мезетте-ақ тіркеледі. Ешқайда барудың қажеті болмайды. Қазір қолға алынған мәселелердің бірі уақытша тіркеуді ұзарту. Өздеріңізге белгілі, бұл әлдебір мерзім аралығына ғана рәсімделетін қызмет түрі. Уақыты біткеннен кейін азаматтардың ұялы телефонына сол мекенжай бойынша тіркеуді ұзартуға келісесіз бе деген SMS хабарлама келіп түседі. Егер ол қарсылық білдірмесе, автоматты түрде ұзартылады. Регистрация по тому же адресу. Если он согласен, то регистрация будет продлена автоматически. Бизнесті заңсыз тексерулерден қорғап, қадағалауды жеделдету мақсатында еліміздің бас прокуратурасы тексеру субъектілері мен объектілерінің бірыңғай тізілімін жасады. Бұл мемлекеттік бақылау мен қадағалаудың ашықтығын қамтамасыз етеді. Тексеру субъектілері мен объектілерінің бірыңғай тізілімі ол ең алдымен бизнес өкілдеріне аса қажет. Себебі кәсіпкерлік саласы үнемі мемлекеттік органдар тарапынан тексерістерге тап болады. Кейбіреулерінің заңсыз өткізілетінде жасырын емес, сол себепті осындай жүйе енгізуді ойластырдық. Қазіргі таңда жүйе жұмыс істеп тұр. Тексеріс туралы бастамадан бастап оның аяқталғанына дейінгі барлық процесс осы жерде көрініс табады. Егер қандай да бір шағым түссе, немесе кәсіпкер талаптарды бұзса, мемлекеттік органдар тексеру жүргізеді. Бұл прокуратура органдарының құқықтық статистика комитетінде тіркеледі. Біз аталған тексерудің заңдылығын анықтаймыз. Содан кейін тексеру субъектілері мен объектілерінің бірыңғай тізіліміне тіркейміз. Электрондық тіркеуден кейін қамқор мобильді қосымшасы арқылы бизнесменге хабарлама келеді. Бұл қосымшаны бүгінде 60 мыңнан астам адам қолданады. Бизнес үшін басты артықшылығы олардың тексерудің ұйымдастырылуы себебін біледі. Қосымша арқылы 715 шағым қабылдадық. Осылайша мемлекеттік органдар тарапынан болған белгілі бір әрекеттерді анықтадық. То есть бизнес всегда знает теперь, по каким причинам его начинают проверять. Сонымен қатар қадағалаушы орган е-өтініштер жобасы аясында азаматтардың арызын құрылымдап, мемлекеттік органның құзыретіне сәйкес келмейтін шағымдарды болдырмауды көздейді. Ведомстводағылар мұның мемлекеттік органдар қызметін оңтайландырып, азаматтардың уақыты мен ресурсын үнемдеуге мүмкіндік беретініне сенімді.